Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар. Студиядан Динара Қонақова. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевты Франция президенті Эммануэль Макрон Елисей сарайында қарсы алды. Салтанатты рәсімнен соң қос мемлекеттің көшбасшылары екі жақты келіссөз жүргізеді. Кездесу барысында сауда экономикалық, инвестициялық және гуманитарлық салалардағы стратегиялық серіктестікті дамыту жайы қарастырылады деп күтілуде. Сондай Қасым-Жомарт Тоқаев жергілікті іскер топ өкілдерімен де кездесу өткізеді деп жоспарланып отыр. Жезқазған жылу электр орталығында бір қазандық істен шықты. Орталық дереу резервтегі қазандықты іске қосқан мен одан да ақау табылды. Осайша қаланы жылытумен қамтып отырған кәсіпорын небәрі 3 қазандықпен қалды. Бөлінетін жылу деңгейі де нормадан 10 градусқа төмендеген жауаптылар жөндеу жұмыстарына кемінде 2 күн қажет дейді. 27-ші қараша күні нөмір 5-ші қазандық апатты жағдайда жұмысын тоқтатты. Оның орнына іске қосылған нөмір 6-ші қазандық өткен түнгі сағат 2-де істен шықты. Осылайша қазіргі таңда 3 қазандық қана жұмыс істеп тұр. Қазандықтардағы апатты жөндеу жұмыстары жалғасуда. Нөмір 5-ші қазандықты бүгін кешке дейін, ал нөмір 6-ші қазандықты ертең кешке дейін аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Ал Екібастұздағы жылу жүйесін қалыпқа келтіру мақсатында өзге қалалардан 23 бригада көмекке келді. Бұл туралы Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Ысқақов үкімет отырысында баяндады. Бүгін таңға қарай 25 көп пәтерлі және 90 жекеменшік үйдің жылу жүйесінен ақау шықты. Жел ішінде ыстық су болғанмен бұл баспаналар жылу қабылдай алмай отыр. Сондықтан жедел штаб басқа қалалардан бригадалар тартуға мәжбүр болды. Премьер-министр облыс әкіміне жағдайды бақылауында ұстауды тапсырды. Энергетика және индустрия министрі Екібастұз жылу энерго мекемесіндегі технологиялық ережелерді бұзуға қатысты тексеру жүргізеді. Сонымен қатар Әлихан Смайлов қос ведомство әкімдіктермен бірлесіп, жер-жердегі жылу нысандарына толықтай техникалық аудит жүргізуді де жүктеді. Екібастұздағы жылу электр орталығы штаттық режимде жұмыс істей бастады. 10 қазандықтың 6-ы іске қосылды. Қалған 4-і резервте тұр. Анықталған 15 апаттық учаскенің 14-і қалпына келтірілді. Дегенмен қала бойынша апатты жою жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Бүгін таңертең 25 көпқабатты және 90 жеке үйдің ішкі жылу жүйесінен ақау табылғанын айтқан болатынбыз. Салдарынан магистральды жылу трассаларында ыстық су болғанмен ол үйлерге жетпей отыр. Сондықтан ішкі желілерді жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Қосымша 150 адам көмекке келген. Қақаған аязда жылусыз қалған тұрғындарға 1200 жылытқыш құрал таратылды. Оны үйлерге волонтерлер жеткізіп береді. На ночь 28 ноября қарашаның 28-інде 17 көп қабатты үй, 2 әлеметтік және 1 әкімшілік нысанның жылу беру жүйесінен ақау табылды. Бүгін таңертең олардың саны тағы 25-ке артты. Жылу құбырларындағы апатты жоюға бригадалар жасақталған. Олар қазір ғимараттарды тексеріп, жылу тораптарын жылытумен айналысып жатыр. Өткен тәулікте қалың қар құрсауынан 45 адам құтқарылды. Үскірік аяз бен ақ түтек боронға қарамастан жолға шығып кеткендер көп. Осайша Шығыс Қазақстандағы омбы Майғапшағай тас жолында оңдаған жүк көлігі тұрып қалған. Жүргізушілердің біріне дәрігерлер көмектесті. Беларусь азаматы қолын үсітіп алған. Қостанай облысындағы Қамысты ауданында да 2 көлік қар құрсауынан шығарылды. Осы күні Ұлытау облысының Жаңарқа ауданында 6 адам құтқарылды. Ал кеше Қарағанды облысындағы Қызылорда Павлодар тас жолында құтқарушылар жеңіл көлік ішінде қалған 2 адамға көмек көрсеткен. Шет ауданында орналасқан Алматы-Екатеринбург тас жолында автобус тұрып қалды. Төтенше жағдайлар қызметкерлері 19 адамды жақын маңдағы ауылға жеткізген. Мамандар жолаушылар мен жүргізушілерге дәрмен қосымшасын жүктеп алуға кеңес береді. Онда жабылған жолдар жайлы толыққанды ақпарат жазылған. Ал төтенше жағдайға тап болсаңыз 112 нөміріне хабарлау керек. Үкімет жайлы мектеп ұлттық жобасын мақұлдады. Енді жоспарға сай 2025 жылға дейін елде 842 мың оқушыға шақталған мектептер бой көтермек. Яғни 401 жайлы білім беру ұясы салынады. Ол үшін республикалық бюджеттен 2,6 триллион теңге қаражат бөлу қарастырылған. Бұл жоба бұрыннан айтылып келе жатқан апатты және 3 ауысымды мектептердің мәселесін түбегейлі жоюға сеп болмақ. Оқу ағарту министрі Насхат Аймағамбетовтің мәліметінше, қазір елде 150-ге жуық білім беру ұясы оқушы
оқушыларды үш ауысымда оқытады. Ал соңғы 10 жылдың ішінде оқушы саны 1 миллионға өсіп, 3,7 миллионға жуықтаған. Бұл тарихта болмаған рекордтық көрсеткіш екен. Қазіргі салынатын мектептер ауылда да, қалада да, барлық жерде бірдей жоғары стандартпен салынатын болады. Жайлы мектептердің тағы да бір ерекшелігі мектептің тек ішкі ғана емес, сыртқы инфрақұрылымында қарастырылады. Шын айту керек, бұның алдында мектептер салынғанда мектептің өзі салынады, оған баратын жол, тротуар, оған баратын тиісті аялдамалар, әлде автобус маршруттары толығымен қарастырылмайтын. Бұл жайлы мектеп жобасының шеңберінде біз осы мәселені қарастырып отырмыз. Яғни енді осы мектеппен бірге салынғанда әкімдіктер тротуарын алдын ала, балалар батпақпен жүрмейтіндей, оның жарықтандыру мәселесін жүретін жолында автобус маршруттарын барлық мәселелерді қарастырып отыр. Әлемдегі 100 үздік оқытушы мен ғалым Қазақстанға шақыртылмақ. Бұл да жаңарған көші-қон саясатының тұжырымдама саясында іске асырылатын жоспар. Ауқымды құжаттың бір тарауы білім беру иммиграциясына арналады. Сонымен бірге Қазақстан экономикасына пайдасы тиер жоғары білікті мамандар, инвестиция, озық технологияларды тарту мақсатында визалардың жаңа түрлері енгізіледі. Сондай-ақ қазір сұранысқа ие мамандықтардың рейтингісі әзірленуде. Мы подготовили уже по 9 приоритетным отраслям атлас профессий. Біз басындыққа ие 9 саланың мамандықтар атласын әзірледік. Оның денін IT мамандары, әртүрлі бағыттағы инженерлер, сонымен бірге медицина саласындағы мамандар, нақтырақ айтқанда анестезиолог, нейрохирургтер құрап отыр. Атластың бірінші нұсқасын барлық органға таратып бердік. Келесі жылы қай мамандыққа сұраныс көп екенін анықтаймыз. Бұл рейтинг үнемі заман қажеттілігіне сай жаңарып отырады. Инвесторларға берілетін виза құны 300 мың ақш долларына дейін төмендейді. Бұл көші-қон саясатының 2023-2027 жылдарға арналған тұжырымдама саясында енгізілер жаңалықтың түрі. Бүгін үкімет отырысында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі тұжырымдаманың негізін бағыттарын түсіндірді. Сондай қаржы құюшы шетелдіктерге Қазақстанда 10 жыл өмір сүруге, кәсібін дөңгелетуге және өзге де қызмет түріне жүгінуге мүмкіндік беріледі. Бұған дейін инвестициялық виза алу үшін 1 миллиард теңге талап етілетін. Шетел жаңалықтары. Қытайда наразылық шерулеріне байланысты қауіпсіздік шаралары күшейтіліп жатыр. Бейжің көшелерінде патруль полициясы көбейтілді. Себебі бұған дейін Қытайдың көп қаласында коронавирусқа қарсы шектеулерден толқулар болған еді. Наразылықтың туындауына Үрімші қаласындағы көп қабатты тұрғын үйдің өртеніп, 10 адамның қаза табуы түрткі болды. Жалынды өшіру үшін мамандарға шектеу шаралары кедергі келтірген. Қайғылы оқиға бұқараның жаппай наразылығын тудырды. Ақшта биылғы ақпан айында басталған құс тұмауынан 50 миллион 540 мың құс құрылды. Олардың 85% жабайы ғанатылар. Бұл туралы Құрама Штаттардың ауыл шаруашылығы министрлігіне сілтеме жасаған Рейтерс агенттігі хабарлайды. Құстардың құрылуы бойынша бұған дейінгі ең жоғары көрсеткіш 2015 жылы тіркелген еді. Елдің 46 штатында қанаттылардың жаппай өлуі ақшта жұмыртқа мен күркетауық етінің қымбаттауына келді. Құс тұмауына байланысты мұндай дағдарыс Ұлыбритания мен Еуроодақ елдері қыспақ қалды. Кейбір британиялық супермаркеттер жұмыртқа сатылымына шектеу қойды. Түркия, Сирия мен шекараның оңтүстігінде 30 шақырымды қауіпсіздік дәлізін құруға ниетті. Бұл туралы президент Режеп Тайып Ердоған мәлімдеді. Ақпарат құралдары болса, Түркияға Сирияның солтүстігінде әскери операция бастау үшін бірнеше күн дайындалуға жетті. Қос ел шекарасындағы ахуал Стамбулдағы жарылыстан кейін ушығып кетті. Ресми Анкара лаңкестікті Күрдістан жұмысшы партиясы ұйымдастырды деп, ондағы нысандарды атқылауды бастады. 30 километр дерінлігінде. Шекарамызды 30 шақырымдық қауіпсіздік аймағын құру арқылы қорғаудың маңыздылығын көрсетіп отыр. Сондықтан Түркияның өзінің қауіпсіздігімен бейбітшілікті қорғауға бағытталған әскери операциялары ешкімді алаңдатпауы тиіс. Себебі біздің еліміздің тарихында отаршылдыққа, зорлық-зомбылықпен қатыгездікке жол берілмеген.
Ирландияның мәліметтерді қорғау комиссиясы Алпаут Мета Платформс компаниясы 265 миллион евро айыппұл салды. Бұған Facebook әлеуметтік желісінде тіркелген 106 елдің 533 миллион қолдаушысының жеке бас мәліметтерінің қорғалмауы себеп болған. Бұл жағдай өткен жылы әшкереленді. Тергеусі кезінде сақталған барлық жеке бас мәліметтердің хакерлік форумдардың бірінде ұсынылғаны анықталған. Айта кетейік, мұндай заң бұзушылық үшін Еуропалық реттегіштер компанияларға жылдық табысының 4% не дейін айыппұл салуға құқылы. Apple компаниясы App Store-дан Twitter әлеуметтік желісінің қосымшасын өшіріп тастамақ. Бұл жайында Twitter-дің жаңа басшысы Илон Маск хабарлады. Оның айтуынша, осылайша Apple компаниясы оған сес көрсеткен екен, бірақ мұның еш себебін түсіндірмеді дейді миллиардер. Сонымен қатар кәсіпкер қолданушылардан Apple-дың қосымшалар дүкеніндегі саудаға 30% көлемінде құпия салық бар екенін біле ме деген сауал жолдаған еді. Бұдан басқа Маск Apple компаниясы тұтынушыларына қатысты цензура бойынша қабылдаған барлық іс-шараларды жариялап отыру қажет пе деген сауалнама тастады. Европа полициясы кәрі құрлықта кокаин сатумен айналысып келген ірі картелді ұстады. Қылмыстық топ аймақтағы осы есірткі түрінің үштен бірін тасымалдап келген. Іске қатысты Франция, Испания, Бельгия және Нидерландта 49 адам қамауға алынды. Ал Дубайда картелдің 6 басшысы ұсталды. Тергеу 2 жылдан аса уақыт жүргізіліп, оған Еуропамен бірге ақ және Біріккен Араб әмірліктерінің тәртіп сақшылары да қатысты. Операция барысында 30 тонна кокаин тәркіленді. Заңсыз есірткі Латын Америкасы жеткізіліп отырған. Ел жаңалықтарына оралайық. Жыл басынан бері Ақтөбе облыстық полиция департаментіне кәмелет жасына толмаған балалардың жоғалғаны туралы 100-ден астам өтініш келіп түскен. Олардың басым бөлігі отбасы мүшелерімен туындаған жанжал салдарынан үйден кетіп қалған екен. Жасөспірімдер біраз уақыт таныстарында болып, ата-анасымен әдейі байланысқа шықпай қойған. Тәртіп сақшыларының айтуынша, дерек тіркелгеннен кейін балаларды іздестіруге ондаған полиция қызметкері мен волонтерлер жұмылдырылады. Бірлескен жұмысының нәтижесінде барлығы уақытында табылды. Көп жағдайда балалар тіл табыса алмай, ата-аналарына ренжіп, үйінен кетіп қалған деректері көп жиі орын алуда. Сонымен қатар екінші мәселе ол балаларды қадағалаусыздықтан. Яғни өз балаларын қадағаламай, олардың түнгі уақытта болсын, күндізгі уақытта қаяқта кіммен жүргенін бақыламай, осындай деректер орын алуда. Сол себептен айтарым ата-аналарына, барлық балаларына уақытылы қарап, қаяқта жүрген, кіммен жүрген, тексеріп қадағаласа деп айтқым келіп отыр. Әзірге айтарымыз осы, жаңалықтарымызда 24.kz сайтынан да көре аласыздар. Басты ақпараттарына қосулы болсын.